Сәлем, сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Біздің каналға қош келдіңіздер. Көркем, сен тарсылдатқанда не айтарымды ұмытып қалдым ғой. Арнамызға лайк басыңыздар, пікір жазыңыздар. Мына қыз ол ары бері жүр. Өзімше бір видео бастап жатыр едім. Сонымен Мама. мына Көркем бірдеме тарсылдатты. Әдемі деген аяғына менің етігімді киіп алған, каблугі деген мынандай, сонымен ары бері жүр. Мама, Не істеп жүрсің? Ал, Мам. ал. Далаға шығып келіңізші. Не істейсің далада? Ағашта. Үйде ауа жетіспей жатыр ма? Деп жата салсай. Бұған үйде ауа жетіспейді. Не істейсің далада? Далада подругамен жүріп қалдым. 15-20 минут қана жүріп қайт, жарай ма? Жарайды. Бар, тез кел. Сол, достар, Давайте. Лайк басуды ұмытпаңыздар. Достар, сіздерден бір ой сұрайын деп едім. Комментарийға жаза кетіңіздер. Біз қандай видео түсірейік? Бір күшті күшті қызықты видеоларды айтсаңыздар. Ал Әдемі телевизор көріп отыр. Көркем далаға шығып кетті. Кішкене жүріп қайтайыншы деп, сонымен екеуміз отырмыз. Бұл телевизордан бірдеңе көріп отыр. Ал Асылым ұйықтап жатыр. Асылым ұйықтаса, біз кәдімгідей кішкене демалып қаламыз. Не істерімізді білмей, сонымен Асылым ұйықтап жатқан кезде видео түсіріп алайыншы деп, сіздердің ойларыңызды, пікірлеріңізді біліп алайыншы деп, түрлі түрлі күтеміз. Мама, мен келдім. Болдың ба жүріп? Иә. Әйбат болып келдің ба? Аха. Енді шешіндер, сабағыңа кіріс, жарай ма? Маған сабақ оқуға берген жоқ. Мама, бергеңші. Неге? Су. Керек болып тұрсыз. Қазір. Көркем, не қылды, не қылып шақырдың? Бол, мен жұмысым жасайын ары қарай. Жайша шақырдың ба? Мама, А, мынау не? Үйге кіріп баратсам ше, мынандай бір қалдырып кетті коробка. Мынаны қараңдар, коробка дейді. Не коробка? Көркем, әдемі деп тұр сыртында. Аш көрейікші. Тоқта, еще сыртына «көркем, әдемі» деп жазып қойыпты. Ашып көреміз ба? Иә. Жоқ, ашпай ақ қойшы. Ашайықшы. Ашпай ақ қой. Бала оянды, бар, балаға әкеші. Бір коробка келіпті, білмейміз бірақ не екенін. Сыртына жазып қойыпты «көркем, әдемі» деп, бірақ білмеймін кім жібергенін. Мама, ашайықшы. Өздерің шығар мынаны. Ал, қыздар, ашып көрейік, кім жіберді, не жіберді. Менен құтыламын деп ойламаңдар дейді. Мен оралдым. Кім? Білмеймін. Ашып көр, көрейік андағысын. Несі? Көркем, мынау алдындағы кукла ғой. Мен білмеймін ғой. Не қылып алып келдіңдер қайтадан? Неменеге алып келдің? Мен көшеден келе жаттым. Үйге кірдім, иә? Есіктің алдында осы коробка жатыр. Өтірік айтпа. Сендер алдында тастаймын деп екеуің далаға алып шығып кетіп едіңдер ғой. Соны тастамай бір жерге қойып қойғансыңдар ғой онда, тығып ойнайын деп. Жоқ. Онда бұл қайдан тұр біздің үйде қайтадан? Білмеймін. Оқышы ішін қайтадан. Менен құтыламын деп ойламаңдар. Мама, мен подружкам екеуміз көшеде әңгімелесіп келе жатсам, үйге қарай кірдім. Кіргеннен кейін мынаны алдым, иә? Мхм. Бұл жақта сіз біздікі шығар деп ала салғам ғой. Енді сыртында «көркем, әдемі» деп тұр ғой. Мен «көркем, әдемі» дегеннен кейін ала салғам ғой мен. Неменеге ала саласың? Сол көрген жеріңде неге ішін ашып көрмейсің? Енді «көркем, әдемі» дегеннен ішінде андай басқа заттар, 8 мартқа арналған сондай заттар бере ма деп ала салғам ғой үйге кіріп, үйге. Иә. Одан кейін мына кукла жүр ішінде. Алдындағыдай қорқынышты ма? Алдындағы қорқынышты кукла. Көзі Төбесі әлі қызарып тұр ғой. Енді не істейсіңдер бұл кукланы, а? Көркем, Әдемі, андағы коробканың ішін аш қайтадан, тез бол, сал ана кукланың ішіне. Жап қақпағын. Все, бір жерге қойыңдар, қайтадан тастаңдар далаға. Кеттім мен тастап. Түсіндіңдер ма? Иә. Қазір біраздан кейін шығамыз далаға, сол кезде все, вообще алмайтындай тастаңдар. Ма? Мынау бар ғой. Мынау бағана мынандай бізде үйде вообще жоқ, иә? Немене андағы? Ананың ішіне түскен шығар. А, анау андай сияқты ғой. Ана бар ғой, өйстіп етеді да, кішкентай андай камералар бар ғой. Сөйтіп жасап, мынаған бүйтіп жабыстырып қоятындар бар ғой. Сондай шығар мынау. Көркем, андағы бұрышта не істеп отырсың, теріс қарап алып? Жай жай отырған ғой. Не қылып отырсың? Жай мына жақта андай немене несін көріп тұрған ғой, соны ала алмай отырып. Не ала алмай отырмын дейді, а? Білмеймін. Бағанадан бері отыр ма сонда? Иә. Не қылып отыр, теріс қарап өйтіп отыр ма осы жерде? Ойбай, Көркем, Көркем, ананы сен ашып отырдың ба? Не, неғып қашып кеттің? Шошыттың ғой бізді. Не қылып аштың ананы? Аштым, қарап отырған ғой. Иә. Бір кезде мынау қозғалып, бұны істеп кетті. Сосын кәне, Асылым да қорқады осы кукланы көрсе. Көркем, ана ойыншықты сал да, бұл жолы точно мусорға лақтыратын бол, түсіндің ба? Неғып сен оны бұрышта отырсың? Бәсе, мен ойлап қойдым, бағанадан бері бұл бұрышта не қылып отыр деп, әншейінде отырмайтын. Ондай жасама. Ана ойыншық қайтадан көргім келіп кетті да, андай өзіңе қарап. Қызықты болып кетті ма сол саған? Қарап отырасың ғой бүйтіп, өзіңе ұнайды, көзің қап қара болып кетеді екен. Кімнің, сенің ба? Иә, қайтадан қараған сайын көзің қара бола береді. Сосын? Одан кейін бір кезде анау көз қап, вообще қап қара болып кеткен ғой, бір кезде шошып кеттім. Бізді де шошыттың ғой өзің шошығанымен қоймай. Білмеймін. Асылым да андағы кукланы көрсе, жылайды, қорқады. Все, ананы бар ғой, вообще көзін құртыңдаршы. Сен құрт көзін, сен тауып әкелдің осы жолда, сен тауып алып келдің. Кеттің ба, Көркем? Қалай алдың, солай мусорға таста, жарай ма? Иә. Неге? Давай, давай. Ай, жаным, жаным, қазір келеді әпкең, а? Қазір келеді. Әпкесінің артынан жылайды да отырады бұл. Әпкесі қазір келеді, иә? Далаға барып келсін қазір, жаңа ғана кукланы мусорға тастап келсін. Көркем, дұрыстап тастап келдің ба? Иә. Әдемі, былай тұршы, а, Көркем? Иә. Оңай жерге қойып тастаған жоқсың ба? Ә-ә. Мусордың ішіне салдың ба? Иә. Ой, молодец. Все, вообще енді ондай коробка бірдеңе жатса, алушы болмаңдар, түсіндіңдер ма? Иә.